Мен де достарыммен «Біз біргеміз» челленджін қабылдадым. Карантин бұл да бір Алланың сынағы, бұны да жеңіп шығамыз. Үкімет айтып жатқан барлық іс-шараны қолдан, біз біргеміз. Біз коронавирусты бірге жеңіп шығамыз, біз біргеміз. Қайғы келсе, қарсы тұр, біз біргеміз. Халықты өтірік ақпараттармен үрей туғыза берме, өзіңе сен, біз біргеміз. Сақтыққа қорлық жоқ, сабырлы бол, біз біргеміз. Барлығы біздің денсаулығымыз үшін, сақ болайық, біз біргеміз. Бәле жалаң барлығы коронавирустен кетсін. Сақтансаң, сақтайды, біз біргеміз. Комбинаттың маскалары аман болсын. Карантин бізге таза болуды үйретті, біз біргеміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, біз біргеміз. Далаға шықпа, үйде отыр, туыс жақындарыңды сақтап қал, біз біргеміз. Уайымдама, бәрі жақсы болады, біз біргеміз. Карантин: сақтансаң, сақтайды, біз біргеміз. Тойдан айырылдым деп өкінбеймін, ең бастысы денсаулық, біз біргеміз. Коронавирусқа жол жоқ, біз біргеміз, үйде болыңыз. Құрметті достар, көшеге шығар алдында маска киіп, тазалықты сақтаңыздар, біз біргеміз. Елге келе жатқан індеттен аман сау құтылайық, біз біргеміз. Үйде отыр, сүйікті ісіңмен айналыс, біз біргеміз. Карантин бізге үйдегілермен бірге болуды үйретті, біз біргеміз. Үйде жай жатпай, спортпен айналыс, біз біргеміз. Мұны да жеңіп шығамыз, біз біргеміз. Қайырлы күн, құрметті достар! Сақтықта қорлық жоқ дейді, сізге мақтанып жүрміз. Бұл күнді де әлі қызықпен қалай еске аламыз, біз біргеміз. Өзіңіз үшін айтылған әңгіме ғой, біз біргеміз.